Абай Құнанбаев, «Қыс». Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр, мылқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алысы үскірік аяз бен қар. Кәрі қодан қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бөркін киген, оқ айтып, аязбенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілкісе, қар жауып мазаңды алды. Бурадай бір сарқытып долданғанда, алты қанат ақ орда үй шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар беті қолы домбығып үсік шалды. Шиден мен тон қабаттап киген малшы бет қарауға шыдай алмай теріс айналды. Қар тепкенге қажымас қайран жылқы титығын құруына аз-ақ қалды. Қыспен бірге тұмсығын салды қасқыр. Малшыларым, қорқылма итке малды. Соңға малды жайып күзетіңдер. Ұйқы өлтірмес қайрат қыл, бұз қамалды. Ит жегенше, Қондыбай, қанай жесін, құр жібер мұнан тұрған кәріш.